қалың орман ішінде бір шағын үйде ешкі жет лағымен өмір сүріпті. Есікті ешкімге ашпаңдар. Мен қайтып оралғанда есікті қағып, лақтарым, шұнақтарым, есікті ашыңдар. Аналарың сендерге сүт әкелді, деп ән саламын. Маған дауыстымды жіңішке етіп ән салу үшін тамағымды қағып беріңізші. Лақтарым, шұнақтарым, есікті ашыңдар. Аналарың сендерге сүт әкелді. Қайда тығылдың? Мә. Лақтарым, қайдасыңдар? Енді бәрі жақсы. Қорқыныш дейді ата. Лақтарым, шұнақтарым, қарқақтарым. Қасқырға жем болыңдар. Лақтарым, шұнақтарым, көлге кеткен. Есікті ашып, қасқырға жем болдыңдар. Сен бе менің лақтарымды жеп қойған? Сенің лақтарыңды жеген жоқ па? Жемегеніңді дәлелде. Кел, екеуміз мына ордан секірейік. Егер сен менің лақтарымды жемесен, онда оңай секіріп кетесің. Ешкі лақтарымен қайта қауышып, бақытты күн кешіпті, олар бұрынғыдай ауызбіршіліктері жарасып, тату тәтті өмір сүріпті.